Балкыш Сияни фестивалінің район сойлау палу туры март ойында ұзыған еді. Онда 300-ге оқын үлкен ештегі халаскер қотнашты. Иннері Кукмара районында ұзыған зона этабына юл тұтты. Әлігі турда Мамадуш районының 6 призлы урын білен әйленіп қойтты. Лауреатлар есімлігі орасында районның ветеранар хоры да бар. Ол 1986 елда ұйышқан хам бүгінгі күнгеші актив ішенлік олып бара. 1993 елдан хор білен күл Назғыниятова жетекшілік ете. Хәр елні шушы Балқыш фестивалінде қотнашып келебіз, бек тілеп қотнашабыз. Енді 6-шы тапыр қотнаштық. Бұл енді бұлғы конкурсқа келгенде, март айында біздің, ну башта енді бұнда сайлап алу турлары болды районда, ауылдардан шақырып, өзі біздің район туры болды. Анан соң енді біз 12 номер алып бардық Кукмараға. Біз анда қотнаштық қор білен, хәм бізіні бек жылы қабыл еттілер. Хәм енді, міне, әлі көптен түгілгіні біздің шушы гала-концертқа шақыру келді. Коллектив үлкен ештегі кішілерден ғана тұрса да, коронавирус пандемиясы уақытында олар репетицияларын тоқтатмағандар. Борысында онлайн форматта ұзған. Хатта хорының ең ұлы 83 ештегі қотнаушысы Валентина Брызгалова да дистанцион ұшыраушыларға сұңға қолмай келе тұрған бола. Хоре я не очень давно, но потом, в общем-то, занимаюсь с детства. Потому что и в комсомоле работала, занималась этим же, в культуре работала, тоже этим занималась. А сейчас продолжаю, чтобы поднять себе настроение. Ты помни Бухенвальд и Холокост, и смерть, и страх, что сеяла война. Ты помни посидевших матерей, солдат, не возвратившихся домой. Әбу Зүлфия Мебарәкшіні район қолқына ұл көптеннен тонышы бұйыл ұзыршен Балқыш Сияни фестивалінде бірінші тапқыр қотнашан. Паспорттағы сонары бошқаны расласа да, көңілі білен 18-ді ол. Әлігі бәйгіде күшін сынап қорырға оңа Гүлнәзіра Василовны тәғдім ете. Фестивалді жүрі әғзаларына сен істе тұт жүрін тәғдім ете ол. Гүлнәзіра Василовна Талипова шоқырды. Сен бетінде пенсияда дейді Зүлфия Мубаракшина. Әйдә біздің білен Балқышқа дейді. Ну, мен не могла отказать. Кеттім, мен абек ұшады вместе с нашими выступающими, с коллективами нашими. Мен абек көңілі болды. Ешек сверінде Мамадуш районына Балқыш Сияни фестивалінің 2020 елда лауреат есімі яулаған 6 шығышы видеоға түшірілді. Гала-концертіне зәңгір экранардан 20 августа қора болашақ.